армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыдағы қайын тоғайды отап автокөлік жолы салынбақ. Қаламызда онсызда экологиялық мәселе көп болғандықтан қоғам белсенділері бұрыннан өсіп тұрған қайындарды қырқуға қарсы. Аймағымызда қысқа мерзімде әскери борышын өтеушілер ант қабылдады. Спасск оқу-жаттығы орталығының 36-352 әскери бөлімінде әскери барлау үздігі кәсіптік шеберлік байқауына қатысу үшін әскерилердің құрама командасын дайындау қарқынды жүріп жатыр. Қарағандыдағы қайын тоғайды отап автокөлік жолы салынбақ. Қаламыздағы онсызда экологиялық мәселе көп болғандықтан қоғам белсенділері бұрыннан өсіп тұрған қайындарды қырқуға қарсы. Ал Қазавтожол компаниясының өкілдері болса, экологтар мен журналистерді шақырып, бұл мәселені түсіндіруге тырысты. Орталық пен оңтүстік шығыс дәлізі жолын салу үшін қаулы өскен қайынды алқапты қырқып тастауға әлеуметтік желіде қоғам белсенділері қарсылық танытуда. Жаңа жол Прищахтинскіде қайынды алқаптың ортасын ойып салынуы тиіс. Билік өкілдері орман шаруашылық қорында осынау жер телімін өндіріске пайдалануға болатынын қаулын алып келген. Енді қоғам белсенділері қайың тоғай жойылып кете ме деп алаңдаулы. Қазавтожол компаниясының өкілдері тоғайды түгел жойып жібермейтін, тек 2 гектарын ғана қырқатынын айтып ақталды. Это будет составлять 38 кубов только березки. Бұл тек 38 текше қайынды алқапты ғана құрайды. Ені ұзындығы 5,8 метр көлемді құрайды. Мұнда шамамен 130-140 түп ағаш болады. Экологтар құрылысты нақты құжаттарсыз бастауға болмайтынын ескертті. Атап айтқанда, жобаның қоршаған ортаға зиян келтірмейтін жайында ешқандай құжат жоқ. Экология музейінің қызметкері Айгүл Маликова жоба жұмысы толық орындалмаған дейді. Не было представлено проекта. Мұнда құрылысын қоршаған ортаға зиян келтірмейтіні жайында ешқандай құжат жоқ. Біз 2016 жылғы қоғамдық тыңдалымда бұл құжаттың қажеттілігін ескерткенбіз. Алайда хаттамада ол жайында мүлдем ескертілмеген. Бұл жобаның тағы бір түйткілі тұрғындармен ешқандай қоғамдық тыңдау өткізілмеген. Жергілікті халықтың көпшілігі қайыңды алқапты қиып жол салынатын мүлдем естімеген және хаттамада қажетті құжаттардың керек екендігін ескерткен мамандардың пікірін келтірмеген. Қазавтожол компаниясының өкілдері шағын орманды қырқып жол салудан басқа бұл құрылыстың баламалы жолдары қарастырылатынын айтқан жоқ. Мне кажется, вариантов обхода вообще не было. Решили вот идти прямо, как проще, так и сделали. Нет, вы вот так вот утверждаете, что мы прям проще, это беда у нас в Караганде, рощу мы там все это самое вырубаем. Это ж не так на самом деле. 38 кубов. Да, Ирланд, сейчас, вы же понимаете. Им надо сейчас, 30 лет каждому дереву вырастить. Я помню. А то и больше. Но дело в том, что вот речь-то идет о том, что это единый природный комплекс, вот это вот бор, роща. Вот сейчас вот это посреди этого будет трасса. Қазавтожол өкілдері 38 текше тоғайдың орнына 4000 ағаш егіп, 1400 қайыңды орнын ауыстырып отырғызатынын атап өтті. Бұл жұмыстарға 6,3 миллион теңге кетеді екен. Жалпы ағаштарды қайтадан отырғызуға шамамен 23 миллион теңгенің астам қаржы бөлінбек. Қайыңды алқапты отау келесі айдан басталуы тиіс. Ал оған дейін компания басқа құжаттармен қоса құрылыс жұмыстарының қоршаған ортаға зиян келтірмейтін жобасы жайында қағаздарын да дайындау қажет. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облысымызда кішкентай балаларға қатысты қайғылы оқиғалардың жиілеп кеткенін төтенше жағдайлар комитетінің өкілдері айтып дабыл қағуда. Ата-аналарға қанша рет ескерту жасалса да, балаларын қараусыз қалдыру жайттары азаймай отыр екен. Күні кеше ғана терезеден құлау фактісі тағы да тіркелді. Бірінші оқиға Приозерск қаласында орын алды. Үлкендердің қарауынсыз қалған 3 жасар бала 4-ші қабаттың балконынан құлап ауруханаға жеткізілді. Ал 2-ші Сәтпаевта 1-ші қабаттың терезесінен 2 жасар бүлдіршін құлап, ол да ауруханаға жеткізілген. Еске сала кетсек, аймағымызда шілде басталғалы 7 бала терезеден құлаған. Құтқарушылар ата-аналарды балаларын қараусыз қалдырмауға және абай болуға тағы бір мәрте шақырады. Ата-аналарға біз балаларға мұқият қарауға шақырамыз, балаларды қараусыз қалдырмау қажет, терезе алдында жиһаз болса, оларды алып тастау керек, немесе орындық там, немесе төсек болса, ол балалар солар арқылы терезе алдына шығып кетуі мүмкін, москит торларына қатты сенбеу керек, оларға балалар сүйеніп құлаған жағдайлар болды. Терезелер бірнеше сантиметрге ғана ашылатындай қалдырып, арнайы бекіткіштер орнатуға жетті.
Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Қарағандылық қысқа мерзімде әскери борышын өтеушілер ант қабылдады. Сарбаздар Мартбек Мамраев атындағы техникалық мектепте практикалық теориялық түрде 40 күн бойы жаттығып білім алған. Ант қабылдау рәсімі Мартбек Мамраев атындағы саябақта жалғасты. Қысқа мерзімде әскери борышын өтеушілер Мартбек Мамраев атындағы техникалық мектепте 40 күн бойы жаттығып дайындалған. Онда офицерлер мен мамандар сарбаздарға теориялық және іс тәжірибе жүзінде әскери қаруларды қалай ұстауды, атуды және пайдалануды үйретіпті. Қысқа мерзімде әскери дайындықтан өткен 52 жас 263 мың теңге қаржы төлеп әскери мектепте білім алып шықты. Енді бұл жерде жеңілдетілген түрі ол біз запастағы жауынгерлерміз. Енді біз әскери адамдар емеспіз, тек керек болған жағдайда бізді шақырды. 40 күн бойы біз теориялық және практикалық әртүрлі сабақтар өткіздік. Осы Спасск несіне полигонына барып, автомат аттық, толықтай дайындалды. 52 жас сарбаз Кеңес одағының батыры Мартбек Мамраев атындағы алаңда ант қабылдады. Бұл алаңда Октябрь ауданының ардагерлері үнемі қадағалап, ақтау сырлау жұмыстарына атсалысып жүреді. Батырдың ұрпақтары да бұл алаңға өз көмектерін тигізіп жатады. Мартбек Мамраевтың қызы Клара Мамраева әкесінің алаңда салтанат шаралардың өткеніне өте қуанышты. Мен ойлаймын, бұл енді біздің Қазақстанымызға тек қана тиіштік болсын, аспанымыз ашық болып, осылар тек қана бізге қорғаныс ретінде, тек қана олар бақытты болсын деп ойлаймын, соғыс болмасын. Азаматтар қысқа мерзімде әскери борышын өтеу үшін әуелі медициналық тексерістен жақсы баға алу қажет. Сондай ақ жасы 24-ке толу керек. Осы екі талапқа сәйкес келсе, жастар әскери борышын 40 күннің ішінде ақылы түрде атқарып шығуға болады. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда шағын футболдан генерал-майор Нұрлан Рахимберлинді есік алуға арналған турнир басталды. Алтыншы мәрте жалауын көтерген Аладоп бәсекесінде облыс бойынша ішкі істер құрылымдарынан 13 команда бақ сынасатын болады. Дәстүрге айналған шағын футбол бәсекесі Нұрлан Рахимберлинді еске алуға арналған. Турнирдің ашылу салтанатына қатысқан ішкі істер департаменті басшысының бірінші орынбасары Ерлан Омарбеков турнирге белсене қатысқан командаларға алғысын білдіріп, жарыс жолында сәттілік тіледі. Биыл аталмыш жарысты 6-шы рет өткізіп жатырмыз. Жылдан жылға қатысушылар саны арту үстінде. Бұл әрине бізді қуантады. Және болашақта осымен тоқтап қалмай, республикалық деңгейде өтеді деген ойдамын. Барлық командаға тек сәттілік тілеймін. Аталмыш спорт бәсекесін ұйымдастыруға атсалысып жүрген генерал-майор Нұрлан Рахимберлиннің достары мен әріптестері де турнирдің деңгейі жыл сайын артып келе жатқанын айтады. Деңгей жыл сайын көтеріліп жатыр, өйткені былтыр қарағанда биылға қатысушылардың саны көп. Биыл 13 команда, былтыр 12 команда болатын болса, биыл 13 команда қатысып отыр. Биыл ұйымдастыру жағы бәрі сыйлықтар былтыр қарағанда аумақты болады, тартылатын қатысушылардың саны былтыр қарағанда айтты болып көбейіп кетті. Биылғы жарысқа аймағымыздың түпкір-түпкірінен 13 команда қатысуға өтініш берген. Оның ішінде ішкі істер органдарымен қатар өрт сөндірушілер, қылмыстық атқару жүйесі, Астана және орталық аймақты қолбасшылығы, күзет қызмет басқармасы мен ұлттық қауіпсіздіктің командалары бар. Әр жыл сайын аталмыш турнирге қатысатын облыстық прокуратура командасы биыл жоғарғы дайындықпен келіпті. Үш айдан астам уақыт жаттыққан команда өкілдері биыл жүлделі орыннан үмітті екенін айтады. Жыл сайын барлық командалар өте үлкен жоғарғы дайындықпен келеді. Бұл жарысқа өте біз маңызды орын бөлеміз. Бұл жарысқа алдын ала көп дайындаламыз. Осы жарыстың деңгейі өте жоғары. Осы жылы жүлдеге келіп барамыз деген үміттеміз.
Айта кету керек, шағын футбол бәсекесі екі күн бойы өтетін болады. Финалдық бәсекеде үздік деп танылған командаларға бағалы сыйлықтар табысталады. Сондай-ақ, ең үздік ойыншы, үздік қақпашы, ең көп гол соғушы номинациялар бойынша да жекеле ойыншыларға сыйлық қарастырылған. Ажырқын Сисен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал спас оқу-жаттығу орталығының 36-да 352 әскери бөлімінде әскери барлау үздігі кәсіптік шеберлік байқауына қатысу үшін әскерилердің құрама командасын дайындау қарқынды жүріп жатыр. Халықаралық әскери ойындар аясында жоспарланған жарыс Ресейдің Новосибирск қаласында өтеді. Барлау бөлімшелерінің құрама командасындағы жауынгерлер толық әскери киім-кешекпен қару-жарақтарын асынып, барлаушылар кедергісін өту дағдыларын шыңдауда. Мәреге жету үшін оларға түрлі кедергілерді бағындыруға тура келеді. Бұл тік қабырға, суға толы ор, сыммен тартылған қоршаулар, тағы да басқа кедергілер. Барлаушыларға жараланған сарбаздарды эвакуациялау, теміржол бөлігін жару және шартты қарсыластың байланыс желісін істен шығару секілді күрделі тапсырмалар беріледі. Барлаушы соқпағы бұл байқаудың бір ғана кезеңі саналады. Қатысушыларға тік ұшақтан жерге парашютпен қону, мергендіктерін дәлелдеу және миналанған алқапты бағындыру жатады. Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің құрлық әскерлерінің бүкіл командаларын жинап, үш команда іріктедік. Соның ішінен 5-ші кезеңге тек қана 2 барлау тобы өткізілген болатын. Соның ішінен осы Спасск оқу-жаттығуына келер алдын, біз тек қана 1 барлау тобын іріктеп қалдырып, осында келген болатынбыз. Жаяу әскер көлігінің механик жүргізушілері де өз шеберліктерін арттыруда, арнайы танк дромында кедергілері бар жолды бағындыруда, үздік уақыт нәтижесін көрсетуге дайындалу үшін барлық қажетті жағдайлар жасалған. Механик жүргізушісі Самат Садуақасов биыл 2-ші мәрте барлаушылардың бәсекесіне қатыспақ. Осы жолы өткен жылғы көрсеткішін арттыруға ниеттеніп отыр. Ал осы 2-ші этап жайлы айтатын болсақ, осы маршруттың 7-7,5 шақырым жолды 15 кедергіден сүрінбей және дұрыс өту ол мен бірінші бас мақсатым болып есептеледі. Команда құрамына қатан іріктеуден өткен құрлық әскерін үздік барлаушылар ғана алынған. Құрамаға шақыртылғандардың қатарында оңтүстік және Астана өңірлік қолбасшылықтары мен құрлық әскерінің әскери институтының курсанттары бар. Солардың бірі 4-ші курс тәлімгері Мұхаммед Аяз Көбей. Әрбір кезең бойынша әрбір барлаушының өзінің міндеттері бар. Сонымен қатар менің де міндеттерім өте жауапкершілікті болып табылады. Және де мен осы өзімнің міндетімді жақсы атқарып, елімізге жүлделі орындарды алып келуге тырысамыз. Халықаралық әскери ойында 28-ші шілде күні 7 мемлекеттің жерінде өтеді. Бұл Қытай, Ресей, Беларус, Әзербайжан, Қазақстан, Армения мен Иран. Ойын бағдарламасы аясында 28 байқау ұйымдастырылады. Еліміздің қорғаныс министрлігінде халықаралық әскери ойындар қатысушы мемлекеттердің қарулы күштері арасында тәжірибе алмасудың тамаша алаңына айналғандығын айтады. Сондай-ақ аталмыш шара әскер аралық байланыс пен ынтымақтастықтың дамуына, достық пен өзара сенімділіктің қалыптасуына үлкен ықпал етпек. Ал Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы жаңа маусымға дайындық үстінде. Бүгін аталмыш ұжымның барлық ойыншылары демалыстарынан қайтып оралды. Алғашқы жиналыс өтіп, онда алдағы маусымға мақсаттар мен межелер қойылды. 12-ші шілдеден командалар оқу-жаттығу жиындарына кірісті. Қазіргі уақытта қос ұжымның ойыншылары мен клубқа жаңадан қосылғандар мен қаралымда жүрген спортшылар команданың жалпы құрамы қатарында жаңа маусымға дайындық жоспарға сай басталды. Жиын барысында алдағы маусымға деген мотивация мәселесіне баса назар аударылды. Біз барлық жоспарлар мен мақсаттарды айқындап алдық. Клубта 6 бестігіміз бар. Бұл дегеніміз ойыншылардың саны өте көп. Жігіттердің мотивациялары жоғары. Барлығы да жақсы нәтиже көрсетуге ниетті. Жаңа маусымдағы мұз айдындардағы тартысты бәсекелерге Сарыарқаның қосалқы клубы Теміртау командасы да қарқынды дайындық үстінде. Ребята уже, в принципе, уже познакомились. Бізде жаңа ойыншылар көп деп айта алмаймын. Барлығы бір-бірімен жақсы таныс. Әлі ұжыммен танысып үлгермеген 3-4 қана ойыншы бар. Жаңа маусымға жоспар айқын. Енді тек сол нәтижеге жету үшін жұмыс жасаймыз.
Еске сала кетсек, өткен маусым қорытындысы бойынша Сарыға хоккей клубы біріншілікті 4-ші орынмен аяқтаған еді. Алайда жаңа Кузнецкінің Металлург командасына жол берген жерлестеріміз плей-офтың 1-8 кезеңінен әрі аса алмады. Ал Теміртау болса, ел біріншілігінде өткен маусымда 5-ші орынға қол жеткізді. Ал плей-оф қорытындысы бойынша чемпионаттың қола жүлдегері атанды. 20-шы шілдеден бастап, Теміртаулықтар бірнеше жолдастық кездесулер өткізеді. Ал 18-ші тамыздан Қазақстан Кубогы үшін таласқа түспек. Бұл ойындар Қарағанды және қалаларында өтеді деп күтілуде. Ардақтаған апта соңы қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздан 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың тоқымысқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықтар жүздескенше.